мамандығым, болашағым тақырыбында өткізіп жатқан бірінші форумға келіп қатысып жатырмыз. Форумның негізгі мақсаты осы Қазақстан бойынша осындай мамандығым, болашағым тақырыбында пилоттық жоба өткізіп жатыр екен. Осы пилоттық жоба 2023 жылы біздің Қызылорда облысында енгізілгелі отыр екен. Осы бүгінде біз қазір ақпарат алып жатырмыз. Бүгін мамандығым мақтанышым деген үлкен облысымызда бірінші форум болып жатыр. Әрине, бұл облыс білім басқармасының бастауымен, Қорқыт Ата атындағы университеттің бастауымен өтіп жатыр. Бұл қазіргі таңда өте өзекті үлкен тақырып. Біз жаңағында министрмен және сол көптеген мамандардың айтуы бойынша біз енді 45%-ға жуық оқушыларымыз өз мамандығын білмейді екен. Бұл енді үлкен мәселе. Сондықтан енді осы бүгінгі форумнан біз енді үлкен жаңалықтар алдық, жақсы ақпараттар алдық. Сол ақпараттарымызды біз енді қазір мектепке барып, сол бойынша жұмыс жасаймыз.